Экономика насулы құтқарат Нұротан партиясы жандағы әйдерге қолдау эксперттік тобы осы қағидаға сенет. Себебі олар бірнеше қоғамды қормен бірлесіп, үш жылдан бері ауылдағы әйдерге бизнес жобасын бастауға көмектесіп келеді. Осы жолы эксперттік топ Ақмола облысындағы Ақмол ауылына келді. Жұмыссыз отырған және өзін өзі жұмыспен қамтыған әйелдермен кездесіп, семинар-тренинг өткізді. Үш жылда 5000 азаматша бизнестің қыр-сырын үйреніп, 21-і арнайы грантқа ие болған. Биыл тағы 10 грант үздік бизнес жобаның иесіне табысталады. Бұл шамамен 1 миллион 200 мың теңге. Ұйымдастырушылар жасыл технологияларды қолдана отырып, өз істерін ауыл аймақтарда бастағысы келетін азаматшаларға дейін қойып отыр. Экспоға шамаменен 5 миллиондай адам келеді деп. Оның 1 миллионы шетелден келсе, 4 миллионы өзіміздің елдің адамдары. Дегенменен оларды тамақтандыру керек, оларды күту керек. Және келген шетелдік адамдар енді кішкене қалтасын ақша сақ біледі ғой, енді Қазақстанды бірдеңе ала кетсек дегендей. Сонда сувенирный продукция дейміз. Сондықтан біздің өзіміздің бір жағынан Қазақстанымыздың көп нәрсесін, дәстүр түрлерін көрсетуіміз керек. Соның бәрін оны кім көрсете алады? Ауылдың әйелдері, үйде отырған әйелдер қолдарынан бәрі келеді.